Ана балалар біздің болашағымыз. Қазақстанның алдағы уақытта іргетасын қалайтын. Біреу ақын болады, біреу ғалым болады, біреу космосқа ұшады, самолет айдайды. Енді бірі темір жолшы болады, аспазшы болады. Осы біздің болашағымыз. Осы балалар, қош келдіңдер. Қош көрдік. Сәлеметсіз бе әже, иә? Әже бізге бүгін қонаққа келді. Үйде әжелерің бар ма үйде? Болады. Енді әже үйде ертегі айта ма? Айтады. Қандай жақсы. Әжелері үйде ертегі айтады. Әжеге қандай ертегі білесіңдер? Мен Мақтағыз, тағы да Жетілақ, тағы да бауырсақ, тағы шалқақ, барлықтары ертегі біледі екен өздері де. Мен сендерге бүгін ертегі айтып беруге келдім. Ешкінің үлкені. Су ішкісі келген ғой. Сөйтіп су ішейін деп, арыққа, тоғанға келіп көп су іше беріпті. Қарны қампиып, бұлай үлкен болып кетіпті. Енді жүрейін десе, жүре алмайды. Қомағайланып, суды көп ішіп, тауға шығайын десе, шыға алмай қалыпты. Ар жақтан түлкі аңдып тұрған. Қу ғой ол түлкі әбден. Түлкі айтыпты: әй Серке, өзіңнің әліңді неге білмейсің? Соншама көп ішкенің не суды? Енді жүретін жолыңа шыға алмай тұрсың. Деп түлкі күліпті. Серкенің, жаңағы үлкен ешкінің қомағайлығына көп су ішпеу керек еді. Я, Серкеге көп су ішпеу керек еді. Көп тамақ жемеу керек еді. Содан ол жүретін жолына шыға алмай, солай жүре алмай қалған ғой. Түлкі оған